Ырықтан шығып кеткен инфляцияны ауыздықтау үшін ұлттық банк базалық ставканы көтерді. Негізгі мөлшерлеме 14%-ға жетті. Орталық банктың бұдан басқа амалы қалмады, дейді сарапшылар. Сонымен қыспақ қалған қымбатшылықты базалық ставка тоқтата ала ма? Құны түскен теңгеге қолдау бола ала ма? Алматылық тілшіміз Жәния Әбдібек баяндап беруге әзір. Кеш жарық, Жәния, назарымыз сізде. Кеш жарық, студия. Жыл басында 8-7% болған инфляция наурызда 12%-дан асып жығылды. Ішіп-жемнің бағасы күрт өскенін дүкен сөрелерінен де көріп жүрміз. Ресми азық-түлік инфляциясы 15.5%-ға жетті. Ал тұтыну тауарлары 11%-ға қымбаттаса, ақылы қызметтер құны 8-3%-ға көтерілген. Алайда бұл шарықтау шегі емес. Сыртқы саяси жағдайға байланысты тауар жеткізу тізбегі бұзылған. Инфляция әлі де өсуі мүмкін. Сол себепті ұлттық банк базалық ставка 13.5%-дан 14%-ға дейін көтерді. Бұл шара құнсызданудың алдын алу үшін қолға алынып отыр. Сарапшылар болса, үкіметте ішкі сұраныс пен ұсынысты қадағалау керек дегенді алға тартады. Нацбанк видя эти риски предпринимает меры. Біздегі инфляция екі таңбалы цифр. Инфляция күннен күнге қарыштап өсіп жатқанда, халықтың әл-ауқатын көтеру туралы қалай айтуға болады? Бір амалын жасау керек. Ең алдымен сұранысты қадағалау. Сонымен қатар, тауар мен қызметтің ұсынысында арттыру керек. Қазір экономикадағы сұраныс ұсыныстан әлдеқайда жоғары. Негізгі ставканың өсуі кредиттер мен депозиттер нарығына да тікелей әсер етеді. Кредиттердің ставкасы өскен соң несиенің қымбаттауына әкеліп, экономиканы қаржыландыру мен мемлекеттік қарыздың қайтарымына кері әсер етпек. Ал теңгедегі салымдардың тартымдылығы артады, сәйкесінше теңгеге қолдау көрсетеді. Десе де сарапшылар теңгенің долларға шаққандағы бағамы күшейіп кетеді дей алмай отыр. Бұған дейін теңге 440 қадейін күшейген болатын, одан кейін кері кетті. Сарапшылардың болжамынша бұл нүктеге енді оралмайды. Тағы 5-10 теңгеге дейін әлсіреуі мүмкін. Сарапшылар осындай негативті болжам жасап отыр. Инфляцияға қайта оралсақ, есте болса, президент құнсыздану индексін 2025 жылға қарай 3-4%-ға қайтаруды тапсырған болатын. Алайда инфляцияның қазіргі динамикасына және экономикалық ахуалға қарасақ, бұл көрсеткіштің ауылы өте-өте алыс секілді. Студия мендегі бар ақпарат осы, сөз сізгіні өздеріңізде. Рахмет, Жәния.